Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге Дримлига қазақша. Бүгінгі видеода біз карьера бастайтын боламыз. Кімге десеңдер, енді өзіміздің көршіміз өзбек ағайындардың өзбек ағайынға мына Ильдор Шамуродов деді. Бұл енді өзбек Европада ойнайтын, неде ойнайтын, серияда Рома сапында ойнайды. Енді бұны сатып алатын боламыз. Қазір 735 монета тұрады екен. Қиын емес біз үшін. Енді бұның статистикасына келетін болсақ, 70 бұның енді бүкіліне шығатын шығар. Енді қазақ жоқ болса, өзбек жақын мына жердегі ойыншылардан. Ол жерде енді бойы ұзын екен, бір шама біздегі ойыншылардан. Бой 1.90, оң аяқпен жақсы ойнайды, скорость 68, ускорение 68. Выносливый сәл жақсырақ екен, контроль, сила, отбор слабый екен, нападающий бұл, пас, удар. Енді средний ойыншы, енді бастап құранның ойыншысы емес болғаннан кейін осындай болады. Біз енді бұмен матч өткізетін боламыз енді әрине. Бізде Блакбурн дейма өзі. Сондай команда екен. Енді қай жақтың несі клуб екен білмеймін. Мына жерде атакующийға қоямыз да, Шамуродовқа шанс жасап беремін. Шамуродов кетті, бірінші пайдалана алмады, енді дұрыс келмеді енді. Енді осылай қазақтар шықсын десіңдер, енді лайк басыңдар енді осындай неге. Осы ойынға, Дримлигаға шығады деп үміттенемін. Енді қолдарынан келеді, жақсы футболистер шығып келе жатыр Қазақстанның негізі. Енді өзбек бауырымыз сәттілік бұл ойыншыға. Допты алып қойды қазір. Өсіп келе жатыр. Оған қарсы кішкене не бұзылды ереже. Баспен ұруға жақсы сияқты. Ой. Алғашқы ойын, алғашқы голы Шамуродовтың. Енді бұның позициясы орталық шабуылшы екен, енді центр форвард дейма. Бұған енді ой, қалай кетіп баратыр е? Ай, пайдалана алмады. Енді Өзбекстанның негіз бір шама ойыншылары бар, енді Европада ойнайтын. Роналдумен бірге ойнайтын да ойыншылары бар. Аль-Наср сапында өзбектер. Өзбектер біраз жерге барып қалды футболға. Алдын Қазақстан мен Өзбекстан не ойнаған кезде жолдас кездесу өткізді жақын айларда. Ол кезде бұрышқа тиді, бұрышқа сәл қалды. Енді ол кезде Шамуродов гол соққан болатын. Енді өзбектер сол ойында Қазақстаннан бір басып жоғары екен көрсетті футболдан да. Бұл жерде Шамуродовқа пас. Шамуродов, дубль. Жалпы жаман емес шабуылшы. Рейтинг 70 деген енді топ клубтарда енді арасына ойнайтын ойыншылар да шығады. Мбаппе келе жатыр, Мбаппең. Жас болса да қырып келе жатыр ол Мбаппе деген. Енді бізде бірінші тайм аяқталуына сәл қалды. Енді сендер құротпай лайк басып, комментарий жазып отырыңдар. Осындай керемет контент енді Шамуродовпен енді осы ойнайтын боламыз. Турнир ойнайтын боламыз енді. Енді бұны дамытатын боламыз Шамуродовты. Енді осы FIFA-да қазақтар болу керек еді негізі FIFA ойынында. Бізде алғашқы тайм аяқталды, енді екінші тайм басталайын деп қалды. Шамуродовтың әлі күші жетеді ойнағанға. Бізде екінші тайм басталды, енді Шамуродовпен қанша гол сала алады екенбіз.
Бізде мына команда өсіп келе жатыр енді. Енді топ командаға қарсы қою керек еді Шамуродовты. Негіз ойнаған адамға байланысты негіз бұл ойында. Енді осылай қазақтарды шықса керемет болушы еді. Қазақтарда енді бұда Шамуродовтан кем ойнамайтын ойыншылар жетеді негіз. Просто білмеймін. Осылай шығып кетсе енді Құдай қаласа. Тік. Сендер мен TikTok, YouTube каналыма тіркеліп отырыңдар. Ой, Шамуродов қарсы кішкене емес, біраз не бұзылып жатыр. Хакими, Мбаппе ұрамай қалды енді. Қақпаш қайда баратыр? Шамуродовтың күшін кетірмей тұрайық енді. Хет-трик жасасын. Ой, дриблинг өте керемет. Ударды көрейікші. Ыңғайсыз бағытталған удар болды мынау. Біздегі Салах ұрамы ма? Ой, Салах шығарып тастады, бірақ қайттан беріп қойды енді. Альба, Мбаппе, Шамуродов қасырды, Шамуродов енді доптан айырылып қалды. Хакими алдыға жетіп келеді. Шамуродов, Мбаппе пас береді. Шамуродов қатты сеніп қалды әрде. Соған пас жеткізеді. Әйтпесе енді мынандай ойыншылармен гол соғу қиын емес енді. Мынандай жұлдыз ойыншылармен. Бізде Мбаппе, Шамуродов, ой, жетіп алдыға шығып кетті енді бұл. Бірге бір. Ой. Кулибали бізде. Алды Шамуродов ұралам екен. Ван Дайк, ой, тықты. Ван Дайк енді. Ең үздік қорғаушылардың бірі енді. Бізде бірінші тайм, екінші тайм аяқталды. Ойын аяқталды енді. Бізде 3-0 есеп. Енді бірінші ойыннан Шамуродов ойынның үздік ойыншысы атанды енді. Ойыны енді қалай айтсам болады. Ойыны Шамуродовқа берер бағам 10 балдық шкаладан 7 берем. Енді бұл карьера ойнағанға енді жарайды деп ойлаймын енді. Немесе бір онлайн ойнаған кезде бір 70-ші минуттан кейін шығаруға болады. Онлайн ойнаған кезде. Енді өте керемет Шамуродов. Нәрде жақсы көзге түскен. Тепловой картада тұр. Енді бүгінгі видео аяқталды. Енді видеоны таратып, енді видеоның соңына көргендер болса өте үлкен. Бүгінгі видео осылай. Біздің енді әлеуметтік желілерімізге тіркеліп кетіңдер, Telegram, TikTok'қа. Енді барлықтарыңа рахмет. Давайте, сау болыңдар. Сендермен болған Древнего қазақша. Давайте.